Тәуелсіздік жылдары көркейткен Шыңғырлау ауданының халық саны бүгінде 13 мың адамды құрайды. Аудан бойынша 8 ауылдық округ әкімшілік бірліктері бар. 48 мал қыстақтары жұмыс жасап тұр. Мал басы да өсу үстінде. Қазіргі уақытта аудан көлемінде ірі қара 56 676 бас, жылқы 11 169 бас, құс 54 050 басты құрайды. Асыл тұқымды мал өсірумен 30 шаруашылық айналысуда. Аудан бойынша 559 ауыл шаруашылық тауар өндірушілері тіркелген. Сондай-ақ 1093 шағын бизнес субъектілері заңды тіркеуде. Олардың 83-і заңды тұлға, 451-і жеке тұлғалар. Егіс алқабы 38 529 гектар. Оның 5307 гектары дәнді дақылдар. 4493 гектары майлы дақылдар. 3833 гектары бір және көп жылдық шөп дақылдары. 100 гектар картоп, көкөніс, бақша дақылдарын құрайды. Биылғы көктемде барлығы 13 833 гектар егіс алқабы себілді. Ағымдағы жылдың тамыз айына жалпы инвестиция көлемі 2 миллиард 542 миллион теңгені құрады. Бүгінгі таңда Шыңғырлау Ақшат Сегізсай бағытында күре жолды күрделі жөндеу жұмыстары жүруде. Аудан орталығы Шыңғырлау ауылының 19 көшесіне толықтай тегістеу, қайта құру жұмыстары жүргізіліп, асфальт төселініп жатыр. Құрметті жерлестер, Шыңғырлау ауданы облысымыздың шекаралас аумағында орналасқан, халқының көңілі кең, табиғаты әсем, өте тамаша бүгінгі күнде аудан. Баршаңызға белгілі, ауданымыз дейтін өзінің негізгі бағыттары бар: мал шаруашылығы, егіншілік, өнеркәсіп, даму бағыттары бүгінгі күнде жақсы деңгейде көрсеткіштерге ие болып отырмыз. Егер де биыл жыл айтатын болсақ, жол құрылыстары, ішкі жол Шыңғырлау Ақшат Сегізсай күре жолдары ішінара жөнделіп, аяқталу жоспарланды. Ендігі барша жерлестерімді осы 95 жылдық бір ғасырға жуық мерейтоймен шын жүректен құттықтаймын. Дендеріңізге саулық, отбасыларыңызға амандық, бақ, береке, толағай табыс тілеймін. Мерекеміз құтты болсын. Иә, еңбекті ту еткен елдің ертеңі жарқын. Жайлауын түлік, жан-жағын ел толтырған Шыңғырлау өңірде аудан болып қалыптасқан 95 жылдық мерейлі тойын тойлап жатыр. Елегімен ерекше, торатпасымен тамаша, аққұмымен аңыз, Сегізсайымен сырлы өлкеге айналған елдің еңсесі биік. Ажырамай керуен ғасыр жыл көштен, тағдыр жолын ел жұртымен бір кешкен. Шырайланып тұр туған жер төсінде, Шыңғырлауым заманымен үндескен. Қырларың құп, әрбір сайың бұлақшын, өзіңді айтам, өзгелер де ұнатсын. Ел жұртыңа ырыс тұнған тұрақсың, Шыңғырлауым, жайлы мекен жұмақсың. Еңбек билеп, жайлауыңмен қырыңды, егемен ел еркіндікке жүгінді. Ұрпақ аман, ұлың өсті ұғымды, қызғалдақтай қызың өсті бұрымды. Шаттығыңды еселей бер, Шыңғырлау, мерейтойың құтты болсын бүгінгі.